Кеш жарық, құрметті көрермен, Ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат. Студияда Саламат Омаш. Оралман сөзінен бас тартқан жөн. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев тарихи отанына қайтып келген қазақтардың бұлай аталуын қолдамайтынын жеткізді. Президент твиттердегі парақшасында жеті атасын білетін халыққа қандас деген ұғым жарасады деп жазған. Мұғалімдерді жұмысқа жеккендер енді жауапқа тартылады. Оларға 50540 теңгеден 303000 теңгеге дейін айыппұл төлеу міндеттеледі. Мұғалім мәртебесін көтеретін заң жобасының таныстырылымы мәжілісте өтті. Мектеп директоры болсын, әкімшіліктер болсын, ұстаздарды өзіне тиісті емес жұмысқа салғандар заң алдында жауап береді деді білім және ғылым министрі. Сондай-ақ материалдық негізгі ынталандыру ретінде сынып жетекшілігімен дәптер тексерген үшін екі еселенген төлем болмақ. Педагог шеберлігі үшін қосымша ақы ескерілген. Мұнымен қоса тәлімгерлік үшінде үстемақы енгізілмек. Мәселен, жас маман мектепке орналасса, оған еңбек өтілі бар ұстаз тәлімгер тағайындалады. Өз тәжірибесімен бөліседі, жұмыстың қыр-сырын үйретеді. Магистр дәрежесі бар мамандарға 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 25270 теңге қосымша ақы беріледі. Білім саласы қызметкерлерінің жалақысын көтеру үшін 3 жылдың ішінде 1 миллиардтан астам қаржы қарастырылған. Осы заңның аясында балабақшаның жаңағы тәрбиешілері, әдіскерлері, мектеп мұғалімдерінікі, біздер оның күйін байқасаңыздар, көбінесе колледждің мұғалімдерінің де жалақысы көтерілмейтін. Мектептің, колледждің жаңағы оқытушыларының жалақысы көтерілетін болады. Бұрын педагогтардың демалысқа шығатын уақыты әртүрлі болатын. 42 күн колледжде, балабақшада. Қазір бәрі теңестіріп, мына педагогтардың барлығы 56 күндік демалысқа шығатын болады. Жеңіс Қасымбек Қарағанды облысының әкімі болып тағайындалды. Өңірдің жаңа басшысын бүгін премьер-министр Асқар Мәмин облыс активіне таныстырды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев білікті үйлестіруші деп ұсынған Жеңіс Қасымбектің кандидатурасын облыстық мәслихат бір ауыздан қолдады. Ол бұған дейін премьер-министрдің орынбасары қызметін атқарған. Соңғы жылдары жастардың ғылымға деген құштарлығы қатты байқалады. Алматыда өтіп жатқан жаһандық университеттердің саммитіне қатысқан ғалымдар осындай ортақ ой айтты. Осы саладағы озық жобалардың бір сыпырасы бүгін үкімет мүшелерінің назарына ұсынылды. Осы және өзге де ақпараттар тізбегін Ербол Мәндібек баяндайды. Вице-премьер Бердібек Сапарбаев бастаған үкімет мүшелерінің жұмыс сапары ең әуелі білім және ғылым саласы бойынша атқарылып жатқан жұмыстармен танысудан басталды. Айта кетейін, елімізде дәл осы сала республикалық бюджеттен және жергілікті бюджеттен де қоса қаржыландырылады. Жалпы ғылымды, білімді дамытпай экономиканы еселеу мүмкін емес екені бесенеден белгілі. Сондықтан мемлекет жыл сайын дәл осы салаға, яғни ғылымды дамытуға, білімді дамытуға миллиардтаған қаржы бөледі. Осыншама қомақты қаражат қай өңірде қандай деңгейде игеріліп жатыр? Мінекей осыны білу үшін, анықтау үшін үкімет мүшелері дәл осылай аймақтарға жұмыс сапарымен шығып тұрады. Бұл ретте Алматы қаласы өте жақсы көрсеткіштерге ие дейді жауапты тұлғалар. Мәселен, Алматыдағы жоғары оқу орындары қазіргі кезде жаппай инновациялық идеяларды игеретін арнайы орталықтар ашуда. Мәселен, мына Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде прогрестік инновациялық орталық ашылған. Кез келген ғалым біздің орталыққа келіп, өзінің идеясын бізге айтса, бізде конструкторлар оның идеясын негізінде қажетті прототипті шығарып бере алады. Сол прототиппен ол кез келген өндіріс орнына барып, өзінің нәтижесін көрсетсе, ары қарай оны нарыққа енгізу оңай болады. Сондай-ақ бүгін ұстаздар қауымымен де кездесу өтті. Бұл жерде негізінен мұғалімдердің мәртебесі және де еңбекақысы туралы сұрақтарға нақты жауаптар берілді. Өз кезегінде Бердібек Сапарбаев мұғалімдердің материалдық мәселесі қашанда басты назарда екенін және оған айрықша көңіл бөлінетіндігін түсіндірді. Сонымен қатар ата-ананың, мұғалімнің, баланың арасындағы қарым-қатынас, яғни тәрбие беру мәселесі кеңінен талқыланды. Неге біздің балаларымыздың тәртібі төмендеп бара жатыр? Неге балдарымыз төбелеседі мектеп болып? Неге балдарымыз мына терезеден секіреді? Неге балдарымыз өздері қол жұмсайды? Неге 12-13 жастағы қыздарымыз жүкті болады? Соның барлығы тәрбиенің біріккен жұмыстың нашарлығы. Ой, мынаған өкімет кінәлі деп өкіметті бәрін мойындырып қоюға болмайды. Мысалы барлық жерде қоғам, өкімет бірігіп жұмыс істеу керек. Сол кезде нәтиже болады.
Алматы секілді алып шақардың мәселесі бір басына жетіп артылатыны белгілі. Қаланың тіршілігін тынысын тыңдап бақылап отырған қоғамдық ұйымдар, азаматтық белсенділер, ең бастысы қаймана қауым бар. Бүгін билік өкілдері алып шақардың тұрғындарымен кездесіп, әрбір адамның көкейіндегі мәселесі тыңдалып, сұрақтарына нақты жауап берілді. Үкімет мүшелерінің жұмыс сапары енді ертең Семей қаласында жалғасады. Ербол Мәндібек, Еркінжан Керімжан, Ұлттық арна, Алматыдан. Қасым Жомарт Тоқаев президент лауазымындағы 100 күнін өткізді. Саясаткер үшін мұндай мерзім өткенін қорытындылап, болашаққа бағдар жасайтын маңызды кезең. Қазақстанның жаңа президенті аз уақытта ауқымды істерді қолға алды. Төлей алмағандардың несиелері кешірілді. Жалақының өсуі, атаулы әлеуметтік көмек тәртібі өзгерді. Қысқасы, өткен 100 күн президенттің сөзден гөрі іске бейім тұлға екенін көрсеткендей. Ғабит Бөкенбай тарқатады. 100 күн бұрын Қасым Жомарт Тоқаев өзінің транзиттік жолаушы емес, толыққанды президент болатындығын мәлімдеді. Бүгін орталық коммуникациялар алаңында бас қосқан сарапшылар Тоқаев сөзінде тұрды деген пікірді ұстанып отыр. Елдегі саяси жүйе трансформациялануда. Билікке жаңа тұлғалар келді. Олардың арасында жастар көп. Ұлттық қоғамдық кеңес құрылды. Халықтың үніне құлақ асатын мемлекеттің үлгісі жасақталып жатыр. Әрине, ел күткен әлеуметтік мәселелер шешіле бастады. Атаулы әлеуметтік көмекті 340 мың жанұя немесе 1,8 миллион адам алды. Өздеріңізге белгілі кредиттік амнистия бүгінгі таңда біздің еліміздің жарты миллионға тарта біздің ағаларымыз бен апайларымыздың, қарындастарымыздың тағдырына тікелей әсер ететін болады. Міне, жарты миллионға тарта біздің ауылдағы, қаладағы туыстарымыздың барлығына кредит мәселесі шешіледі. Көпшілік интернетті бұғаттау деген сөзді ұмытты. Бұл да президент берген уәденің іске асқанына айғақ. Мемлекет басшысы дәрігерлер мен мұғалімдер жалақысын арттыруды тапсырды. Келер жылдан бастап дипломмен ауылға жобасына бөлінетін қаржы 20 миллиард теңгеге дейін өспек. Ерекше қажеттіліктер бар адамдарға тең мүмкіндіктер жасау үшін алдағы 3 жылда 58 миллиард теңге бөлінеді. Бизнеске қолайлы жағдай туғызу үшін мемлекет жұмыс берушілерден қосымша алынатын 5% мөлшеріндегі міндетті зейнетақы жарнасын 2023 жылға дейін шегерді. Президент өзінің жекелей өзінің жаңағы ісімен көрсетіп отыр. Міне, әлеуметтік парақшалар арқылы немесе халықпен кездесу арқылы тіпті мына президент әкімшілігінде жаңа бөлімнің пайда болуы, яғни халықтың қарым-қатынасы бөлімнің пайда болуы. Бұл да маңызды мәселе, яғни халықтың жаңа сұранысын, талабын орындауға деген қадамдар деп есептеуіміз керек. Қасым Жомарт Кемелұлының жүйелі позициясы сайлауалды кампаниясы кезінде анық байқалған. Оның 2 қыркүйектегі Қазақстан халқына жолдауы менің ерекше есімде қалды. Оның жолдауы саяси бөлімнен басталды. Тоқаев Қазақстан алдындағы жалпы тенденцияны түсінетін үлкен саясаткер. Өз елінің алдында нақты проблемалар тұрғанын ол жақсы ұғынған. Елді елең еткізген ерекше жобаның бірі еститін мемлекет. Президент жанындағы виртуалды қабылдауға осы 100 күн ішінде 4000-ға жуық арыз келіп түскен, соның 1400-і оңтайлы шешілді. Егер әке халық президентке тікелей хат жазып, оң шешім күтсе, бұл сенім емей не? Қасым Жомарт Тоқаев кризис менеджер ретінде танылды. Бұл сөзге арыс оқиғасы дәлел. Шаңырағы ойылып, ортасына түскен халықтың ортасына өзге емес, өзі барды. Мемлекеттің бірінші тұлғасы мен қарапайым тұрғын арасында шекара жоқ екенін іспен көрсетті. Ал осы 100 күн президент Тоқаев ғұмырындағы жүгауыр 100 күн екеніне еш күмән жоқ. Алғашқысын артта қалды, алда одан да маңызды күндер күтіп тұр. Ғабит Бөкенбай, Советхан Жағиев, Ұлттық арна. Президенттің 100 күндік жұмысын тізіп шықты. Ал енді билік тізгінің қолға алғанына 3 айдан сәл асқан Қасым Жомарт Тоқаев кім деген сауал көпшіліктің көкейінде жүруі мүмкін. Мәселен, мемлекет басшысы бала студент кезінде қандай болды? Ұлттық арна редакциясында Қасым Жомарт Тоқаевтың бұған дейін жарияланбаған суреттері және немере әкпесінің сұхбаты бар. Олай болса, екінші президенттің портретін ашуға тырысқан тілшіміз Альбина Әшімнің бейнематериалына назар салайық. Бұл президенттің әкесі Кемел Тоқаевтың туған жері. Алматы облысы Қаратал ауданындағы Кәлпе ауылы Тоқадан тараған ұлдарын мақтан тұтады. Енді бұл жердің жұрты кемеңгер жазушы Кемел Тоқаевпен бірге қазіргі президенттің де атын жиі айтады. Енді жалғыз бауырым ғой артында. Телевизордан көремін, көргенде қуанып отырамын.
Жасы 70-ке жеткен Мақпыр апай Қасым Жомарт Кемелұлының немере әпкесі. Әкелер ағайынды. Мамыр айында жазып алған сұхбатымызда ол президенттің бала кезде қандай болғанын еске алды. Менің әкем баратын, барғанда кішкене төбелесіп қалатынбыз, таласып. Папамын. Шал жоқ қой енді. Атам деп таласып төбелесетінбіз кішкентайымыз. Одан кейін не ғой? Ой, ойнайсың бірге. Бірге жүресің. Қасым Жомарт терең ойлайтын. Және оқуды жақсы оқитын. Терең ойлап, терең сөйлейтін. Бұрыннан бала кезінен сондай. Көп былай нетпейтін, көп сөйлеп, көп нетпейтін. Сондай адам. Өзіміздің тұқымымызда да сондай. Мәскеуге оқуға түскен соң Мақпыр апай бауырын біразға дейін көрмегенін айтады. Міне сол студенттік шағынан естелік сурет. Бұған дейін еш жерде жарияланбаған. Университет тәмамдаған соң еңбек жолын КСРО сыртқы істер министрлігінде бастаған Қасым Жомарт Кемелұлы көбіне дипломатиялық қызметтер атқарды. Табиғатынан салмақты саясаткердің бұл қасиетін жанында жүрген үзеңгілестерде үнемі атап өтеді. Қасым Жомарт Кемелұлымен сенатта бірге қызмет еткен депутат Сәрсенбай Еңсегенов оның үнемі әдеп сақтап, өзгеге өнеге бола алғанын еске алды. Ол кісі қай мәселеде сабырлы ғой, салмақты, ешқашан өзінің эмоциясын көрсетпейді ғой. Ешқандай. Мен жаңа айтып тұрғаным сол ғой. Жаңа бектер көркі, сергек сезім бектер көркі сабырлы дейді. Қасым Жомарт Кемелұлы қандай парламент қабырғасында заң жобаларын талқылау кезінде қаншама депутаттар тарапынан өткір сұрақтар қойылып, немесе осы қызу пікірталас болып жатқан кезде ол кісі ешбір депутаттың сөзін пікірін бөліп, немесе оны тоқтатып, я болмаса сенат төрағасы ретінде өзінің қызметін асыра пайдаланған уақытын біз көрген жоқпыз. Ал президенттің қызығушылықтары қандай? Оның баспасөз хатшысы Берік Уәли ақпараттық агенттіктердің біріне берген сұхбатында Қасым Жомарт Тоқаевтың бір уақытта бірнеше кітапты оқитынын жариялады. Қазір мемлекет басшысының үстелінде Жүсіп Баласағұнның Құтты білік, Алек Ростың Болашақ индустриясында кітаптары жатқан көрінеді. Ал спорт түрлерінен президент үстел теннисіне қызығатыны белгілі. Бұл мемлекет басшысының Оралға жұмыс сапары кезіндегі бейнеден үзінді. Спорт кешенін аралап жүріп, жастардың ойынына қызыққан президент өзі де қалыс қалмады. Жалпы жалынды жастар ортасына түсе қалса, мемлекет басшысының олардың тілінде сөйлеп, олардан қуат алатыны байқалады. Оған президенттің әр өңірге барған сайын жеткіншектермен үнемі фотоға түсіп, селфи жасайтыны дәлел. Альбина Шым, Жасулан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Құрметті көрермен, жаңалықтардан кейін жүгі ауыр 100 күн атты арнайы жоба эфирге шығады. Деректі фильмде президент Қасым Жомарт Тоқаевтың осы уақыт аралығында атқарған жұмыстары кеңінен баяндалады. Ал арнайы жобадан кейін тікелей эфирде шығатын Ашық алаң ток-шоуында мемлекет басшысының көтерген бастамалары, жасаған сапарлары мен нәтижелері және басқа да мәселелер жан-жақты талқыланатын болады. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгін Токиода елбасы кітапханасының қор көрмесі ашылды. Бастама Қазақстан, Жапония ядролық қарусыз әлемге жол көшпелі ғылыми экспозициялық жоба аясында жүзеге асуда. Елбасының ядролық қарудан азат әлем құру жөніндегі бастамасы Семей ядролық сынақ полигоны жабылғаннан кейін алғаш рет шетелде көпшілікке ұсынылып отыр. Көрмеде тұжырымдаманың бастауы мен мазмұны толық көлемде ұсынылған. Музейлік, архивтік және кітап материалдары негізінде ядролық қарусыздану және жаһандық қауіпсіздік жүйесін құру мен дамытудың қағидаттарын жасаған Нұрсұлтан Назарбаевтың тұлғасы көрсетілген. Көрмеге 350-ден астам экспонат пен архивтік құжаттар, фото және бейне материалдар қойылды. Бас прокуратура қазақстандықтарды арандатушылықтан абай болуға шақырды. Үгіт насихат жүргізіп, халықтың арасына іріткі салғысы келетін 8 ұйым бүгінде заң жүзінде экстремистік топ деп танылған. Олардың қатарында Мұхтар Әбіләзіп те бар. Онымен бірге жұмыс істеген 42 адам сотталған. Жалпы бюджетке келтірген шығыны 7,5 миллиард доллар болып отыр. Бюджет қаржысын жымқыру арқылы сыртқа шығарған ақшаның 1 миллиард доллардан астамы елге қайтарылған. Жұмыстар әлі жалғасуда. Халықтың қаржысын ұрлаған адам енді халықты билікке қарсы күттеп отыр. Осыдан абай болуымыз керек, деді прокуратура өкілі. Ананың мынаның айтқанына сеніп, бүгінгіні осындай шерулікке, наразылыққа шықсақ деген сұрақтарды көтеріп, бір-бірін шақырып жатады. Бірақ біз тағы да айтып кетеміз, көрінгеннің арандатушылыққа, азғыруға еріп қажеті жоқ, өйткені көріп отырсыздар ғой мемлекеттің жеткен жетістіктерін. Қазіргі тұрақты өмірді, бейбіт өмірді.
Министрлер үйі маңында шу шығарып, көшедегі көлік қозғалысына кедерге келтірмек болған көп балалы аналардың әрекетіне қатысты арнайы брифинг өтті. Нұрсұлтан қаласы қоғамдық даму басқармасының басшысы Талғат Рахманбердінің сөзінше, митингке шыққан көп балалы аналар баспана беруді талап еткен. Алайда үйлі болудың жолы бұл емес, кезекке тұрып, бәрі заң жүзінде жүзеге асуы тиіс деді ол. Бұл кеше-кешке болған оқиға. Көпірдің үстіне шыққан әйел секрем деп сес көрсетеді. Абырой болғанда полицейлер оны құлаудан құтқарып қалды. Кейіннен бір топ әйел көшедегі көлік қозғалысына кедергі келтірмек болады. Бұл көп балалы аналар еді. Талабы баспана. Бірақ үй кезегіне тұрмаған, митингке шығуға рұқсат сұрамаған. Аталған тұлғаларға ешқандай да жергілікті атқарушы органдардан рұқсат берілмеген. Сонымен қатар оған қарамастан көп балалы аналардың жекелеген құрамдары осындай митингтер арқылы өздерінің жеке басының мүддесін, жеке сұрақтарын шешу жолдарын жүргізіп жатыр бүгінгі таңда. Ол толығымен заңсыз болып есептеледі. Талғат Рахманбердінің сөзінше, баспана алудың оңай жолы бұл емес, ол заң аясында жүзеге асады, яғни кезекке тұру қажет. Соңғы мәліметке сүйенсек, қазіргі күні елордада баспана кезегінде 47 мың адам тұр. Сондай-ақ қалалық әкімдік әлеуметтің әлеуетін көтеру үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатыр. Атап айтар болсақ, арендалық үйлер салу, атаулы әлеуметтік көмек алудың мәселелерін шешу, жыл сайынғы мектепке жол акциясы және 70 түрлі қызмет түрін ұсынатын жанұя отбасы институтын қолдайтын орталық сияқты шаралар жасалып жатыр. Армангүл Тоқтамұрат, ұлттық арна. Қаланы қоқыс басып барады. Ақтөбеде тұрғындар тұрмыстық қалдықтардың апталап жиналмайтынын айтып шағымдануда. Ал қала билігі коммуналдық төлемді уақытылы төлемейді деп тұрғындардың өздерін кінәлейді. Оның үстіне тазалыққа жауапты компаниялардың бірі мерзімінен бұрын жұмысын тоқтатқан. Мәселе толығымен қашан және қалай шешілмек? Жақсыбек Кемал анықтады. Қоқысқа көміліп жатқанын айтып шағымданатын тұрғындар өте көп. Солардың бірі Ергенбай Нұғыманов. Ол қаланың қақ ортасында тұрсақ та, қоқысқа көмілген ауламызға шығудан қалдық дейді. Сондықтан жергілікті биліктің тез арада әрекет етуін талап етеді. Мына мусор деген никогда жиналмайды осы мусор деген. Постоянно бардак осындай. Қағаздар бәрі шашылып жатыр мына жаққанда. Балдар ойнайды мына жерде. Бәрі мусор осында келеді. Жағдайды білу үшін қала әкімімен қоса облыс басшысының өзі аулаларды аралады. Тау боп үйіліп жатқан қоқыс алаңдарын өз көздерімен көрді. Айтуларынша, бұған дейін тұрақты жұмыс істеп келген тазалыққа жауапты компанияның бірі өз жұмысын тоқтатқан. Соның кесірінен қала орталығындағы қоқыс уақытында шығарылмай отыр. Қолдан жасалған жағдай, себебі бұрынғы мердігер өзінің жағы жауапкершілігін төмендетіп, қызметін бас тартты. Хотя жылдың аяғына дейін өзі міндетке алып едік, осының бәрін аяқтайым дегенде. Мекемелерінің әлсіз, оның үстінде жүйесіз түрде істеген оланды жағдайды біз тоқтатуымыз керек. Жауапты мекеме өкілдері мәселені жедел шешуді мойындарына алды. Алдымен техника паркін жаңарту көзделіп отыр. Возьмем два новых мусоровоза. Алдағы күндері жаңадан екі қоқыс таситын көлік аламыз. Ал жыл соңына дейін техника паркін жаңарту көзделіп отыр. Яғни тағы 40-50 көлік алынады. Әкімдік өкілдері тазалыққа тұрғындардың өздері немқұрайлы қарайды дейді. Мәселен, қоқыс шығару үшін төленетін ай сайынғы ақыны халықтың 60% ғана төлеп отыр. Қазір шаһардағы тариф адам басына 104 теңге. Бұл еліміз бойынша ең төмен бағаның бірі. Сондықтан жаңа жылдан бастап тариф құнын өсіру көзделген. Қазірге дейін жиналып болған қоқысты шығаруға қала әкімдігі көмектесуде. Мәселе алдағы бір тәулік ішінде толығымен шешілуі тиіс. Одан кейін тазалыққа жауапты компаниялардың өздері арнайы кестеге сай жұмыстарын жалғастырмақ. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден. Алматы облысының өнер ұжымдары мәдениет маусымын салтанатты түрде бастап кетті. Бекен Римов атындағы драма театры, Сүйінбай атындағы облыстық филармония және басқа да көптеген топтар мен ансамбльдер бір мезетте облыс орталығында бас қосты. Маусымашар концертте жетісулық көп балалы отбасылар баспаналы болды. Баспаналы болған төрт көп балалы отбасыны қуантып жатқан мәдениет саласының қызметкерлері, өнерпаздар, журналистер, тіпті той асабалары қаржы жинап, алды 6 кемі 4 баласы бар аналарға пәтер кілттерін өздері табыстады. Ең қызығы, бұл отбасыларды Талдықорғанға концерт көруге, мәдениет маусымының ашылуына барасыңдар деп шақырған. Қуанышты жеткізу мүмкін емес. Мен енді көп балалы анамын. Қиналдық.
бірақ ойлаған жоқ сосай кіл сыйлайды деп. Рахмет айтам бәріне. Әкімге, көмектескен адамдарға. Осындай игілі іс шаралар жалғаса берсін. Жаңа маусым жаңалықтарға толы болмақ. Өнер ұжымдары жас әнші-биші актерлармен толығып, жаңарып қалды. Қара шаңырақ Бекен Римва театры бірнеше премьера дайындап жатыр. Биыл мәдениет саласына облыс қоржынан 6,6 миллиард теңге қаржы бөлінді. Мәдениет үйлері күрделі жөндеуден өтіп, құрал-жабдық, техника және сахналық киімдер алынды. Үш ай демалыста біз үш жаңа қойылым дайындадық. Жаңа қойылымдарда мына бүгінгі күні мына мерейтой өтейін деп атқан бабамыздың 325 жылдығы, Тынышбай Мұхамеджановтың 140 жылдығы, Ілияс Жансүгіровтің 125 жылдығы осы спектакльдеріміз бар. Өңірде мәдениет саласында 3000 астам адам еңбек етеді. Өнерді бағалайтын көрермен барда, өнерпаздар да аянып қалмақ емес. Жаңа маусымның жаңаша басталуы соның дәлелі дейді талант иелері. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалиев, қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы. Қарағандыдағы халықаралық ақындар айтысының жеңімпаздары бүгін анықталды. Дәл қазір айтыстың финалдық кезеңі өтуде. Оған Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек арнайы келді. Финалдық кезеңге жеті жұп жолдама алған, жалпы жыр додасына Қазақстан, Қытай, Моңғолия және Қырғыз елінен келген 18 ақын қатысты. Мемлекет қайраткері ұл зиялысы Сәкен Сейфуллиннің 125 жылдығына арналған айтыс барысында ақындар қоғамдағы бірқатар мәселелерді жырына арқау етті. Шара Нұр Отан партиясының және облыс әкімдігінің тікелей қолдауы мен рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған. Жыр додасының жүлде қоры да қомақты. Бас жүлдеге 3 миллион теңге, бірінші орын 1,5 миллион, екінші орынға 750 мың теңге, ал үшінші орын үшін 500 мың теңге ұтыс тігіліп отыр. Сонымен қатар екі арнайы жүлде тағайындалған. Кеше алғашқы күні 9 жұп айтысты. Соның ішінде осал болған жоқты байтуға болады. Қай қайсысына жүлде берсең де лайықты болып көрінді, меніңше. Осы күнгі проблемалар ақындар назарынан тыс қалған жоқ. Мәселесі мынау әлеуметтік салаға жасалып жатқан, президенттің тарапынан жасалып жатқан, елбасының тарапынан, үкіметтің тарапынан жасалып жатқан үлкен шаралардың бәрін қамтып айтып отырысып жатыр. Қайырымдылық жасап жеңімпаз атан Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығы демеушілердің көмегімен қайырымдылық керуені конкурсына қатысушылардың өтінімдерін қабылдап жатыр. Дәстүрлі байқау биыл екінші рет ұйымдастырылып отыр. Оған еліміздің кез келген азаматы қатыса алады. Өзгелерге көмек көрсетіп өзі тасада қалғандарды таныту үшін бұл үлкен мүмкіндік. Қайырымдылық жасағандардың өзі ғана емес, жақындары, таныстары да абзал жанды үміткер ретінде ұсына алады. Арамызда қайырымды жандар өте көп, бірақ кейбірі өзінің ісі туралы айта бермейді. Біздің мақсатымыз оларды халыққа таныту. Сонда өзгелер үлгі алып, жақсылық жасауға тырысатындардың қатары көбейеді. Конкурс 5 номинация бойынша өтеді. Халықтың салт-дәстүріне байланысты қайырымдылық жасағандар асар, өз еліне көмек қылғандар туған жер және осы тақырыпта қалам тербеген журналистер қайырымдылық тарихы номинациясы бойынша өтінім бере алады. Батыл жүрек, яғни бұл ерлік, қайсарлық танытқан батыр азаматтарымыз арамызда, сол азаматтарды елімізге паш ету, көрсету мақсатында ұйымдастырылады. Мейірім жолында номинациясы бойынша өз еркімен, өз қаражатына азаматтарға көмек көрсеткен жеке және заңды тұлғалар анықталады. Байқауға өтінім қарашайының 29-ына дейін қабылданады. Жеңімпаздар келер жылы наурыз айында алғыс айту күні қарсаңында марапатталады. Оңғар Алпысбайұлы, Мақсат Тастенбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Астаналықтар Англияда доп тебеді. Санаулы сағаттардан кейін Еуропа лигасының топтық кезең аясында Астана футбол клубы сырт алаңдағы алғашқы кездесуін Манчестер Юнайтедке қарсы өткізбек. Қазақ футболының тарихында алғаш рет қазақстандық клуб ағылшын футбол клубымен бақ сынаспақ. Әріптесіміз Индира Бектенова қазір Манчестерден бізбен байланысқа шықты. Индира, сөз сенде. Рахмет, саламат. Бас аяғы 70 кездесу, оның ішінде 27 ойында жеңіске жетсе, 19 кездесуді тең аяқтаған. Бұл Астана футбол клубының Еурокубоктердегі өнер көрсетуінің қысқаша сипаттамасы. Еуропа лигасының топтық кезең аясында L тобындағы Астана футбол клубы үшін Манчестер Юнайтедқа қарсы сырт алаңдағы кездесу Еурокубоктердегі
71-ші ойын болмақ. Айгілі Олд Траффорд стадионда өтетін матч алдында екі клубтың футболшылары ашық жаттығуын өткізді. Алдағы ойында Манчестер Юнайтед футбол клубының бас бапкері жас ойыншыларға өздерін көрсетуге мүмкіндік беретіндей. Тіпті Аксель Туанзебені журналистермен өткен баспасөз мәслихатында өзімен бірге ертіп келгені де бекер емес. Қорғаушыны жасыл алаңда бүгін көруіміз әбден мүмкін. Алаң қожайындары сапынан жарақат алған негізгі ойыншылардың қатарында Погба, Марсиаль мен Шоу болса, Астана футбол клубының ойыншылары барлығы бабында және алдағы матчқа сақадай сай. Тағы бір айта кететін жайт, Олд Траффорд 5 жылдызы бар УЕФА-ның жоғары категориясын тізіміне енген Англиядағы санаулы стадиондардың бірі. Сол себепті Олд Траффордтың жасыл алаңда ойнаудың өзі бір бақыт. Стадионның екінші атауы The Theater of Dreams, қазақ тіліне аударатын болсақ, Армандар театры. Ендеше бүгін қазақ жанкүйерлерін армандар орындалып, Астана футбол клубы жақсы ойын өрнегін көрсетеді деп сенеміз. Қазақ жанкүйерлері Манчестер Юнайтед пен Астана футбол клубы арасындағы матчты Қазспорт телеарнасынан 00:50-де тікелей эфирде тамашалай алады. Әзірге менде осы. Саламат. Рахмет, Индира. Астана клубына жеңіс сәттілік тілейміз. Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Алда ауа райы мәліметі таныстыратын Арай Кенжина. Арай, сөз кезегі өзіңде. Қайырлы кеш, саламат. Рахмет, арнамыздан алыстамаңыздар. Ертеңге арналған ауа райы болжамы және шетелден келген метеоақпарат бірер секундтардан кейін.